Қайырлы сәлематсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Бүгін біз Айгүл есімді қызымыздың психометрицасын есептейтін боламыз. Алдымен барлығын бір-біріне қосып шығамыз, сандарды. 10, 12, 13. Так, бізде 8 болады. 13-тен 8-ді алатын болсақ, так, 5 шығады. Төртінші амалда біздің өзіміздің 5 қайтадан түседі. Біздің 5-ші жасайтын амалымыз 2001 минус 0, 4 минус 0, 6 минус 13 минус 4 минус 5 минус 5. Так. Енді есептейтін болсақ, қараңыздар. 2001 минус 0, 4 минус 6 минус 13 минус 4 минус 5 минус 5. 1964. 1964. Ал психометрицамыз сызайық. Так, бірден бізде нешеу бар? 1, 2, 3, Значит, 1, 2, шақшаның ішінде 3. 2-ден біреу, бір ғана екілік бар. 3-ті іздейміз, 1 үштік бар. 4-тен іздейміз, 1, 2, 3. Так, 5-тен 2, 5 бар. 6-дан, так, 1 алтылық бар және 2 алтылық бар, 7-ден бізде жоқ, 8-ден бізде жоқ, 9-дан бізде бір ғана 9-лық бар. Енді санап шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ал енді дұрыс. Бізде сіздерге айтылған болатын алдында 2 бірлік ол мінездің жұмсақтылығын білдіреді. Енді бізде бұл кісіде 3-ші бірлік шақшаның ішінде тұр. Яғни бұл мінезді дамытуға болады. Қазірден бастап бұл кісіде өте жақсы дамыған сияқты, общительность бар, кез келген ортамен оңай тіл табыса алады. Мінезі жуас та емес, қатал да емес, бірақ көбінесе сабыр сақтауға тырысады. 4-тік көп, өте әділ, шынайылықты жақсы көреді, әділетті, патриот деп айта аламын. Энергия бір ғана екілік бар, тез шаршап қалады, физикалық тұрғыда көбінесе ойланып істейтін жұмыстарды өте жақсы атқарады, бірақ еңбекқорлық бар, ақша табу бар бұл кісіде, ақшаның потогы ашық, қолдары алтын деп айта аламын. Просто энергияны көбейту үшін таза ауада көп серуендеу керек, йогамен айналысу керек, дұға көп оқу керек, сол кезде энергия жеткілікті болады. Интерес бар, қызығушылық өте жақсы бұл кісіде. Әділетті, туабітті денсаулық өте керемет. Бұл кісіде 2 бестік бар, аналитик, жаңағыдай физика, математика жақсы шарт етеді, логикасы өте жақсы дамыған деп айта аламын. 7 жоқ, бұл кісіге көп жағдайда дұға көп оқу керек, ясин сүресін көптеп оқу керек. Удача жетіспейді кішкене, әрқашанда менің жолым болғыш деген сияқты аффирмациялар көп айтып жүру керек. Енді біз алдында да айтқан болатын, 2000 жылдардың көбісінде 8 и на 9 деген сан кездесе бермейді. Ол бұл кісілердің жауапкершілігі төмен деген немесе память нашар деген сөз емес. Бұлар 2000 жылдардан әрі қарай Z ұрпағы, олар ең мықты ұрпақ. Кез келген өмірді қолдарынан жасап алатын ұрпақ. Сондықтан да Айгүлде өте керемет качестволар көп, болашағы жарқын болатынына сенімдімін. Болашағыңызға тағы да үлкен сәттіліктер тілеймін.